баршаңызға ассалаумағалейкум құрметті бокс жанкүйерлері сіздермен бүгін әлем және қазақ боксында болып жатырған соңғы жаңалықтармен бөлісетін боламын алдымен қазақстандағы әуесқой бокс жаңалықтарына тоқталсақ ұлттық құрама бас бапкері қайрат сатшанов өзінің бапкерлік қызметінен өздігімен жұмыстан шықты деген қауысеттер көп болды бүгінгі күнде бұл қауесет анық расталды қайрат сатшанов қандай себеппен екені белгісіз бас бапкерлік қызметтен өздігімен бас тартқан бүгінгі күнде үлкен сұрақ енді кім бас бапкер болады деген әрине қазақстан үлкен бокс державасы болғандықтан кандидаттар өте көп яғни бас бапкерлікке конкуренттердің көшбасшысы болып әрине мырзағали құланұлы айтжанов тұрады ендеше ресми түрде қазақстан бокс федерациясының бас бапкерді тағайындаған ақпаратын күтетін боламыз қазақстандық кәсіпқой боксшы али ахмедов 76 алты келі салмақ дәрежесінде бүгінгі күнде wbc сильвер чемпионы али ахметовтың WBC соңғы комбенциясында санкциялаған франциялық кристиан мбилли арасындағы жекпе -жек 2023 екі жылдың көктемінде жоспарланып отыр әлидің болашақ қарсыласы кристиан мбилли кәсіпқой бокстағы статистикасы өте жақсы екенін білеміз себебі 23 кездесудің барлығында жеңіске жеткен белли қарсыластарының жиырмасын нокаутқа түсірген бұл кездесу алдағы үлкен жекпе жектерге апарар үлкен жол ретінде қарастыруға болады себебі бүгінгі күнде осы 76 алты келі салмақ дәрежесіндегі әлемнің супер чемпионы w bc тұжырымы бойынша сауль канело альварес w bc соңғы конвенциясында кішігірім турнир форматында санкцияланған жекпе жектер канелоның қарсыласы яғни давид бенавидис немесе кали план екі жігіттің жеңімпаз бұл элиминаторлы кездесуде анықталады содан кейін бенавидис пен планттың жеңімпазы канелломен кездеседі ол жекпе жектің жеңімпаздары али ахметов пен кристиан биллидің арасындағы кездесудің жеңімпазы wbc b супер чемпионын анықтайтын болады Элиминаторлы кездесулер арасындағы жартылай финалдық кездесу деуге әбден болады отандасымызға сәттілік тілейміз бойынша әлем чемпионы қазақстандық жәнібек әлімханұлы бүгінгі күнде он үш жекпе жектің барлығында жеңіске жетіп қазақтан шыққан тұңғыш wb чемпионы атанып отыр жәнібекке алдағы жылдың көктеміне дейін өзінің белбеуін тағы бір мәрте қорғайтыны анық сондықтан да қарсылас ретінде ең оңтайлы қарсылас ретінде австралиялық майкл зерафа бар бұл жекпе жек әрине бүгінгі күндегі жәнібекпен болуы мүмкін кездесулер арасындағы ең тиімді жекпе жек және де пайдалы жекпе жек деп ойлаймын қаражат мәселесінде де одан кейінгі қарсылас атануы мүмкін жігіттер неміс боксшысы винцент фиген Бутс бар және де британиялық хамза шираз бар және де ең бұл кездесуге қолайлы яғни қолайлы деп отырғаным ең удобный варианттардың бірі бұл аргентиналық хуан мануэль таборды. сондықтан да жәнібекке қарсылас табу келесі жекпе жекке өте қатты қиыншылық тудырады деп ойламаймын себебі жәнібек өзі қалайтында үлкен жекпе жектер олар әрине фалькао немесе Мунғуе, тіпті кіші юбин. бірақ бұл жігіттермен жақын арада жекпе жек мәселесінде сөйлесу өте қиын деп ойлаймын чарло мен головкин яғни осы салмақтағы жәнібектен басқа чемпиондар бұлармен де сөйлесу әзірге мүмкін емес секілді жоғарыда атап өткен қарсыластармен кездесу мүмкіндігі бар атақты ройджонс бүгінгі күнде крис юбенктің жеке бапкері ретінде жұмыс жасауда ройджонстың айтуынша алда өтетін лиам смитпен кездесуде оңай жеңіске жетіп ары қарай wb супер және де ibo ibf чемпионы геннадий головкинмен шаршы алаңға шығуды жоспарлап отырғанын жеткізді одан кейін екі үш жекпе жек өткізіп отандастары кел брокпен де кездескілері келетіні туралы айтып қалды барша әлем күтіп отқан жекпе жек юбенк және де канелло кездесуі деп өз пікірін қалдырды себебі канелло мен юбенктің кездесуін бүкіл әлем күтеді және де бұл екі боксшы супер жекпе жекке әбден лайықты деді соған қарағанда юбенктің жоспарында жәнібек әлімханұлы мүлде жоқ қазақстандық кәсіпқой боксшы айдос ербосынұлы жекпе жектен кейін бірінші рет инстаграм страницасында пост шығарды айдос өзінің постында бұл жекпе жек әлде қайда бұрын өту керек екенін айтып өткен себебі қарсыластың командасы жекпе жектен екі үш мәрте бас тартып жекпе жек уақытын кейінге қалдырғаны туралы айтқан он он екі ай бойы үздіксіз жаттығулар әрқашан формада жүру ол оңай емес яғни бокс тілінде айтқанда спат деген болады мүмкін айдос кешегі соңғы жекпе жегінде спатта болды ма деген ойлар қалыптасады соңғы салмақ өлшеу алдында елу алты сағат бұрын нәр татпай яғни ешқандай тамақ жемей салмағын жасаған айдос жанкүйерлер алдында есеп берген емес мән жайды толығымен түсіндірді деген өз басым сондай ойда қабылдадым алдағы уақыттарда айдос бауырымызға сәттілік тілейміз 2023 жылдың ең үлкен жекпе жектерінің бірі және де шымылдығын ашады деп отырған айтулы жекпе жектердің бірі аңыз боксшы костя дзюдың ұлы тимофей дзю және де джармел чарл арасындағы кездесу бұл жекпе жек алпыс да тоғыз грамм салмақ дәрежесіндегі абсолютті чемпионды анықтау жекпе жегі болатын өкінішке орай чарлоның жаттығу барысында яғни спарринг сәттерінде сол қолын екі жерден сындырып алғанын хабарлап жекпе жектің кейінге қалуын өтінген болатын сондықтан ресми түрде бұл шешім қабылдан жекпе жек кейінге қалған болатын жекпе жектің кейінге қалғанына дүзудің және оның командасының қатты ренжігендері туралы бақ өкілдерінде жарыса жазылуда осы мүмкіндікті тиімді пайдаланғысы келген боксшылар да бар оның бірі бұрынғы wbc b тұжырымы бойынша әлем чемпионы джармел чарлоны жеңген жалғыз адам ретінде тони харрисон америкалық харрисон чарломен өткен алғашқы кездесуде жеңіске жетіп реваншта чарло қарсыласын он бірінші раундта нокаутқа түсіріп өзінің белбеуін қайтарып алған болатын сол харрисон бүгінгі күнде тим дзюге тағы да жыл жекпе жексіз қалмау үшін өзімен шаршаланға шығуды ұсынды одан бөлек ресейлік 31 бір жекпе жек өткізіп жеңіліс тауып көрмеген магомед курбанов та бар курбанов та өз тарапынан жекпе жекке шығуға дайын екенін айтты алдағы уақыттарда тізудің қарсыласы кім болатыны және де Чарло мен жекпе жек қай датаға қойылғаны туралы айтатын боламын мінекей бүгінгі осындай жаңалықтар қазақ бокс жасасын жеңісті күндер көп болсын